Aktöbe Kalalık Ortalık Meşti ısınadı. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum, kürmetli kürürmedir. Bugünkü dersimizde bizde el artikli. El artikline katıstı yerici. El artikl. Buna ləm ərpi bizge kerekip jürde mağızısı. Osa ləm ərpinin erikşeligi. Osa ləm ərpi bizde özünün kalpında oqılad, kide basqa ərpke qosılıp oqılad. Arap tilinde 28 ərp bar. 28 ərptin 14-ü 14-ü şemsiye 14-ü kamariye 14 şemsiye erip bar, 14 kamariye erip bar. Jeke-jeke jazıp otsak te se del zel ro ze sin şin sod dod to to zo lem nun. O sarptır şemsi erptir. Kalgan erptir mesela alif, b, cim, ha, ha, ayn, gayn, f, kaf, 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 mim, vav, ha, ya. Mına erptir bizde kamari erptir. Şimdi bunu nige aytıp atırmız? Arap tilinde isim sözler el artiklimen bastalıp kele degen kide. Mına el degen erppen osu artiklimen bastalat. Mısalga karapayım kalam degen sözde alayık. Kalamun. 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 Osı kalamın alına el artiklin koysak. El. El kalamu bulat. Bayka oturganımızday. Yedir. Osa elimiz bizim, buna artikülümüz. Şemsi erptirine yolu atın bolsa. Mısalı. Tin sözünü alayık. Tin. Tinun. Tinun. Neden bastalıptır? T erpinden bastalıptır. Osının alına el artikülü kelse, Әттіну деп кетеді. Әлтіну емес, әттіну деп оқисың. Яғни, мына ләм деген әрпіміз біздің шәмси әрпінен әлсіз болып, әлсіз болғандықтан не істейді? Осы әріптерге айналып, сол әріпке қосылып оқылады. Яғни, мына шәддәні қойған себебі мына ләміміз біздің алдындағы келген, өзінен кейін келген шәмсие әрпіне айналып, мынаған шәмсие әрпіне қосарланып оқылады. Сонда сен не істейсің? Әттіну, әлтіну деп оқымайсың, әттіну деп оқисың. Әссәубу, әддіку, әззәрғу, әррозиқу. Мысалға, солай кете береді. Ат-таулу, ат-таиру, аз-залиму,
Осылай, әссин, мысалға. Әссәмә, әшшәмс, әлшәмс деп жатпайсың, әшшәмс. Демек, шәмсе әріптеріне әлиф ләм жолығатын болса, мына ләмімізді біз сол әріпке кіргізіп оқимыз. Ал енді қамари әріптеріне жолықса, әдеттегі қалпында әл деп оқи бересің. Мысалға, жаңағы айтқанымыздай, әл қалам. Әл қалам. Әл китап. Әл китап. Әл маус мысалға. Әл маус. Осылай қолданасыздар. Қамария шәмсия деген не десе, осы әл артикліне қатысты ереже деп түсінесіздер. Ләмді шәмсия әрпіне жолықтырсақ, ләмді сол шәмсия әрпіне кіргізіп оқимыз. Қамария әрпіне жолығатын болса, ләміміз өзінің қалпында оқылады. Осақ ереженің несі, негізгі несі осы. Так, тағы бір осы. Осы сабаққа қатысты қылып тағы бір ережені айтайық қысқаша. Ол лафзатулла. Яғни лафзатулла Алла деген сөзде біздер алдын өткен кезде ләм әрпіміз бізде кейде жуан айтылады дедік. Негізінде ол әрдайым жеңішке айтылатын әріп. Бірақ кей жағдайларда жуан айтылады дедік. Қандай жағдай ол? Осы Алла сөзінде ғана екен. Алла сөзінде мына ләмді біздер не істейміз? Жуан айтамыз. Әллә деп айтпайсың, Алла, Ла деп жуан айтасың. Онда да егер алдына мына Алла сөзінің алдына кәсіре келіп қалмаса, мысалға лиллә деп. Бұл кезде жеңіш айтасың. Алды кәсіре болса мына, онда мына Алланы жеңішке айтамыз. Биллә мысалға. Биллә жеңішке айтамыз. Жуан айтылу үшін өзі жеке дара келу керек, осылай Алла деп. Болмаса алдына дамма немесе фатха келсе, Алла сөзі жуан айтыла береді. Және Алла сөзінен бөлек Аллахумма деген сөз де бар. Дұғаларда көп айтылады. Аллахумма. Осы жерде де Аллахумма деген сөзде де Алла деп не істейсің? Жуан айтасың. Осындай жағдайларда ләм әрпі жуан айтылады. Осымен дәрісіміз тамам. Ахиру дағуана әлхамдулилла. Уассалату уассаламу аля расулиллах.